Барлықтарына сәлем. Менің атым Ауфанова Атия Аманғызы. Біз бүгін анам екеуміз тәжірибе жасаймыз. Атия, бүгін біз қандай тәжірибе жасаймыз? Тығыздығын реттейміз. Атия, бұл тәжірибені жасау үшін бізге не қажет? 3 стақан су керек, 3 жұмыртқа керек, тұз керек. Бұл тәжірибені жасау үшін стақандағы судың мөлшері бірдей болу қажет. Және жұмыртқа шикі болу керек. Олай болса, біз тәжірибемізді Бастаймыз. Алдымен бірінші стақанға бір жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқа батып кетті. Енді екінші стақанға 10 қасық тұзды қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Ал енді жұмыртқаны сал. Адия, не байқадың? Ол суда қалқып жүреді. Дұрыс. Қалай ойлайсың, неліктен жұмыртқа суда қалқып жүр? Өйткені су жұмыртқадан да тығыз. Дұрыс. Суды тығыз қылған не деп ойлайсың? Ол тұз. Дұрыс. Ал енді үшінші стақанға 5 қасық тұз қосамыз. Ал енді жұмыртқаны сал. Ана қара жұмыртқа жүзіп жүр. Біздің тәжірибеміз сәтті өтті. Демек, жұмыртқа мен судың тығыздығы теңесті. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.